Қайырлы таң, қазақ елі. Назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зейнолла. Бүгін наурыздың бірі елімізде алғыс айту күні мерекесі. Бұл мейрам елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2016 жылы 14 қаңтардағы жарлығы бойынша атап өтілуде. Әр өңірде отандастарымыз түрліше думандатуда. Солақай саясаттың салқыны салдарынан кезінде ата мекенінен күштеп жер аударылған түрлі этнос өкілдері бүгінде Қазақстанда тату тәтті күн кешуде. Қиын қыстау заманда қазақ жұрты оларды бөтенсімей қара нанмен бөлісіп үйлерін паналатты. Кем болмай кең болды. Сол себепті бұл күн Қазақстанның көп этносты халқының ортақ тарихын құрметтеу күні. Қазақ жұртына алғыс айту күні болып келеді. Сондай-ақ 1 наурызда осыдан тура 23 жыл бұрын елбасы жарлығымен Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған болатын. Бұл елімізді мекендеген сан этностың басын біріктіріп, айрандай ұйытып отырған қоғамдық институт. Татулық пен тұрақтылықты ұлтаралық келісімді сақтауда ассамблеяның алар орны ерекше. Бүгінде Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілі бар. Олармен шаңырағымыз ортақ, керегеміз кең. Бастысы елде бейбітшілік пен келісім орнаған. Оңтүстік Қазақстан облысында алғыс айтудың 10 күндік шарасы Ықылас күніне ұласты. Бұл күні өңірдегі этномәдени бірлестіктер жанындағы аналар кеңесі өмірге сәби әкелген жас аналарды құттықтады. Сый-сияпат ретінде иықтарына орамал жапты. Отанымыздың гүлденуі, өсіп өркендеуі демографиялық дүмпуге тығыз байланысты. Ал ана мен баланың денсаулығы мемлекеттің ұдайы қамқорлығында, дейді кеңес мүшелері. Себебі елімізде дүниеге келетін әрбір 4-ші сәби осы оңтүстікте туылады. 62 жылы біз Қытайдан келгенбіз. Со 62 жылдан бері осы Қазақстанда жасап жатырмыз. Осы қазақтармен араласып, ынтымағымыз сондай жақсы. Бұл қазақ адамдары мейірімді, құшақтарын кең алып, сондай жақсы күтіп алды. Кегенде үй сап берді, соғым берді бізге. Сондай адамдап күтіп алды. Қазақтарға мыңда мың рахмет. Бірінші алғысым Алла Тағалаға рахмет айтам. Осындай қызымды бергеніме. Сонан кейін осы ақжаулықты аналарға, апаларға келгеніне рахмет айтам. Солардың жолдарын бере берсін. Өзге де жаңалықтарға. Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы қарым-қатынас жаңа сапалы деңгейге көшті. Оған екі жақта кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық келісімі дәлел. Бұл туралы Брюссельдегі Еурактив интернет басылымының диалогтық алаңында өткен Қазақстан мен Еуропалық одақ арасындағы қатынастардың перспективалары атты қорытынды отырысты. Еуроодақтың Орталық Азия бойынша арнайы өкілі Петер Буриан мәлімдеді. Біз қарым-қатынастың жаңа бағыт-бағдарын айқындадық. Бұл жаңа технологияларды дамыту, және сіздердің елдеріңізбен аймақтың алдында тұрған тапсырмаларды жүзеге асыру. Біздің серіктестігіміздің болашағы жемісті болатынына сенімдімін. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы Қауіпсіздік Кеңесінің тұрақты емес мүшелігінде өте жүйелі жұмыс атқарды. Орталық Азия аймақтық қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелерін көтерді. Ауғанстанды өзге өңірлермен жақындастыру бастамасының да маңыздылығын айта кеткен жөн. Еуропаның бірқатар мемлекетін қытымыр аяз қыспақ қалды. Испанияда көптен бері болмаған құбылыс. Антициклон салдарынан ауа температурасы күрт төмендеп, жағажайлар ақұлпаның астында қалды. Ұлыбританияда қалың қар тұрғындарды әбігерге салды. Лондонда теміржол қатынасы шектеліп, метро станциялары жабылды. Хитроу әуежайында ондаған рейс кейінге шегерілген. Германияда қатты аяз салдарынан кемінде 4 адам қаза тапты. Берлинде тұрғылықты мекенжайы жоқ тұлғаларды қабылдайтын орталықтар ашылды. Мамандардың айтуынша аязды күндер апта соңына дейін жалғасады. 5 жылдан кейін қалыңдығы қағаздай болатын ең жұқа телефон құрастырылады. Бұл туралы Барселонада өткен дүниежүзілік мобильді конгресте айтылды. Мамандар мұндай құрылғы графен материалынан жасалады дейді. Сонымен қатар ол болаттан күшті, қағаздан икемдірек және өте жеңіл болады екен. Ташкентте Қазақ ұлттық мәдени орталығының ұйымдастыруымен жастар форумы болып өтті. Онда тәрбие ісі мен конфессиялық келісім мәселелері талқыланды. Форумға Өзбекстанда тұрып жатқан қазақ жастары мен өзге де ұлт өкілдері қатысып, ауыз бірлікті нығайту тұрғысында пікір алмасты. Жиында сөз алған жастар өздерін толғандырып жүрген мәселелерін ортаға салды. Жалпы бүгінгі таңда Өзбекстанда 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады. Әр ұлттың ділі мен тілін, салт-дәстүрін сақтап қалуға барынша жағдай жасалған. Соның бір айғағы болса керек, мыңдаған қазақ жастары мектеп пен жоғарғы оқу орындарында ана тілінде білім алады. Форум аясында оқушылар арасында айтыс та ұйымдастырылды. Қазаққа салт-дәстүр тұсаукесер рәсімінен көрініс қойылды.
Өзбекстан Республикасының бізге қазақ ұлт өкілдеріне жаратып жатқан мүмкіндіктері. Мысалы біз осы Ташкент облысында 120-ға жуық мектеп бар, және бұл мектептерде тек қазақ тілінде сабақтар өтіледі. Біз жастарға қазақ тілінде өз ана тілімізде білім алуға мүмкіндіктер беріліп жатыр. Барлық ұлт өкілдерімен достық қарым-қатынаста болуымыз керек деген ойдамын. Өз ақылдарымызды айтып, осы кітапқа деген көңілін оятып, кітапты көбірек қолға оқыса, өзінің тарихын білсе, тарихты білген адам кем болмайды, тарихты білген өзінің елін біледі. Қарағандыда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жәдігер өлкетану зерттеу клубы ашылды. Оған туған жерін сүйетін кез келген адам мүше бола алады. Ал клубта тарихшылар, өлкетанушылар, балаларға кенді аймақтың киелі жерлері, тылсым табиғаты, осы топырақта туған танымал тұлғалары жайлы кеңінен баяндайтын болады. Сонымен қатар клуб мүшелерінің әр отырысына осы жердің перзенттері шақырылып, кездесулер ұйымдастырылмақ. Алғашқы жиынға кеншілер даңқы құрмет белгісінің толық егері Казимир Гудс келді. Ал жазға қарай клуб мүшелері табиғат аясына қасиетті орындарға баруды жоспарлап отыр. Елбасымыз айтқан еді ғой, өлке тану, яғни кіші жаңағы туған жерге деген махаббат арқылы отанға деген махаббат күшейе түседі деп. Сол себепті біз бүгінде балалардың жаңағы патриоттық сезімін, балаларға өз еліне, өз жұртына деген ерекше қаласты тудыру мақсатты осындай клуб ашуды мақсат қойдық. Павлодар облысының жас күйшілері Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының білікті ұстаздарынан сабақ алуда. Бұл Ертіс өңіріндегі музыкалық колледж және жоғарғы оқу орны өнерпаздарының бірлескен жобасының жемісі. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша қолға алынған игі іс шеберлік сабақтарын өткізуді көздейді. Күйшілердің айтуынша, Ертіс Баянаула өлкесінің дарынды жастары арқа өңірінің күйшілік дәстүрін жетік меңгерген. Олардың қатарында атақты ақын-композитор Естай Беркімбаев пен күйші Рүстембек Омаровтың ізін басқандар баршылық. Бұл жоба аясында шеберлік сағаттары өзге де аспаптар бойынша ұйымдастырылады. Өнерімізді және біліп, оқып үйренген тәжірибелерімізді барлығын барынша бас қалпында бұзбай, енді біз жеткізуге тырыстық. Әрине, айтар ақылымыз өте көп. Ол көп дайындалу керек, көп оқу керек, және күйші болу үшін, орындау үшін әрине балалар, сосын студенттер күйлердің жалпы түпкі үнтаспасын тыңдау керек. Менің ойымша көзбен көріскен ол жақсырақ және өзіне пайдалы болады. Ал интернет бойынша ол ешқандай, сен ол кісімен өзін сөйлесу керексіңіз. Өзінің ішкі дүниені ол кісі батып, саған барлық нәрселерін дұрысын, немесе бұрысын айту керек деп ойлаймын. Ал Таразда «Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым» атты республикалық ақындар айтысы өтті. Сөз додасы жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туған күні мен Қазақ телевизиясының 60 жылдығына орай ұйымдастырылды. Еліміздің бірнеше облыстары мен Әулие Ата өңірінен іріктелген 16 айтыскер аламанға түсіп, өзара мықтыны анықтады. Жыр жарысының қорытындысы бойынша бас бәйге Рүстем Қайыртайұлына бұйырды, сондай-ақ Болатбек Оразбаев, Аруна Керімбек және Мұхтар Ниязовтар да жүлделі орындардан көрінді. Елдің өзекті мәселелері көтеріліп жатыр, бұғып қалып жатқан ақын көріп тұрған жоқпыз. Әзіл де бар, ащы шындық та бар, шынайы сын да бар. Сол себепті бұл айтыс өз үдесінен шығып жатыр деп толық сенім айталамын. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.